Қош келдіңіздер бүгінгі вебинарымызға. Бүгін 1-ші қазан, 2021 жыл. Менің атым Күмісбекова Айгүл. Бүгін тақырыптың аты VecaWorks компаниясындағы ProfitBot жобасының келешегі. Осы вебинарды қазір өткізіп жатырмыз. Барлықтарыңыз, қалдарыңыз қалай, жалпы көңіл күйіңіз, VET компанияға сенімділік, қалай жүріп жатыр, кімде қандай сұрақтар, не болып жатыр, қалай болып жатыр деген сұрақтар бар шығар өздеріңізде. Қауымда не болып жатқан, көп-көп қазір жаңалықтар болады. Осы қазан айында біздің компаниямыз жаңағы крипто қоғамының өзінің спонсор ретінде өзінің ұсынып отыр. Өте-өте күшті мейрамдар болады. Соған бәрі компания дайындалып жатыр. Келешегі өте көп. Қойылған мақсаттары, қойылған жобалары, 15 жылдық программаларын бәрін ұсынып, жаңағы өзіміздің биржамызды бәрін ұсынып көрсетуге қазір даяр. Спонсор ретінде қатысып отырмыз. Сондықтан да біздің осы қоғамымыз көбірек, күшейіп, нелер қосылса өте сенімдіміз. Себебі қоғамымыз ашылып, жаңағы VECA компаниясына сенімділік тудырып, оның жобасына, әртүрлі жобаларына қатысып, соны атсалысып, өзіміз дамытып, қоғамымыз ашылса өте керемет болады. Енді былайша айтқанда, біздің компаниямыз, VECA компаниясы, өздеріңіз білесіздер, бірнеше жобалар бар, өте керемет жобалар, соның ішіндегі ең күшті және тиімді, былайша баунти программаның үшін бірі, бұл ProfitBot жобасы. ProfitBot-тың жобасы келешегі өте зор, себебі мол кіріс пайыз жағынан өте мол беріп тұрған табысы бар. Енді осының барын қалай келеше екен талдайып, осыған кішкене зер салайық. Енді біз былай қарап тұрсақ, ең басында бізде осы 2020 жылы желтоқсан айында ProfitBot жобасының жаңа түрі пайда болған екен. Сол кезде бізде өзіміз күшті ат салысып, доллар ретінде бізде VET болған екен. Одан кейін ол жобаны VET-тің бізді несін қойылған жоспарын бәрін орындап, біз ақырындап Райда монетасына көштік. Өздеріңіз білесіздер, бізде екі монетамыз бар. Бұл бірінші алғашқы VET монетасы және Райда токеніміз бар. Осы қазіргі таңда соңында біз Райдамен жұмыс істеп жатырмыз. Ал VECA-ның біз бәріміз биржадан алып көбейтіп отыр, холдер ретінде біз өзімізге жинап жатырмыз. Себебі оның келешегі өте көп. Енді Райдамен мына жерде ProfitBot-пен сол сияқты Райда монетасын көбейтуге болады. Міне қараңыздар, ProfitBot жобасына қалай қатысуға болады. Егер де сіз алдыңызда тура сол ProfitBot-тың век несімен салымшы болсаңыздар, өздеріңізді жүргізу, ашу депозиттері тура солай ашуға болады. Ал енді сіздер жаңадан қосылып, жаңадан танысып жатсаңыздар, онда бізді ең күшті алғашқы мүмкіндік бар ProfitBot жобасында. Ең бірінші сіз аплайн шақыру сілтемесін алу керек. Сол арқылы тіркеліп, одан кейін ол сізге көмектесіп, аплайнде қай жерден қалай екен, қандай монетаны алу екен көрсетіп, бұл Райда монетасын біз CoinGalaxy биржадан сатып аламыз. Және бұны ProfitBot кабинетіне толтырамыз. Сол үшін біз балансты шотты толтырып, арғырай депозит құруға жағы несін бет саламыз. Депозитті енді бізде осындай мынандай бір шарт бар. Депозитті ашу әр дүйсенбі сайын 200 күнге салуға болады.
салған кезде бізде барлық монетаның жүргізу есебі райда мен ашамыз және толтырамыз. Барлық ненің алмасу жүйесінің алмасу кірісін табысын біз бәрін райда мен есептейміз. Енді так, депозитке есептелген күн сайын пайыздарды алып тұрамыз. 200 күннің ішінде бізде пайыздар келіп тұрады, я. Осы пайыздардың келу жағы сеткасы қазір неде келесі слайдта айтамын. Ал енді бай қарап тұрсақ, осы ProfitBot жобасында бізде 6 деңгейге дейін, 6 деңгейге дейін, 6 қатардан тұратын барлық жағы жаңадан шақырылған осы қауымға келген жаңадан тіркелген қауымның серіктестері байтқанда 6 деңгейге дейін алуға болады. Және барлық қосындысын алсақ, 14%-ға дейін тереңдігін алып жаңағы несін орысша айтпасақ глубина соға дейін біз алады екенбіз 6 деңгейге дейін. Енді ары қарай енді осы компанияда Авека компаниясында бізде үш түрлі депозит ашудың мүмкіндіктері бар және олардың тәуліктік кірістері де әртүрлі болады. Бұл Авека компаниясындағы ProfitBot жобасы сызықты маркетинг. Бұл кәдімгі қарапайым сызықты маркетинг болып саналады. Және бұның мысалы сызықтық маркетингте әрбір салған депозиттің сомасына қарап проценттері, яғни пайыздары да әртүрлі болады. Мысалы депозит алады $10 бастап, бұл ProfitBot-тың ең жақсы жаңағы ұсынысы кішкентай кіріспен бастауға болады. Яғни $10 бастап, $10,000-ға дейін егер де сіз депозитті ашсаңыздар, бұл күніне 0,7% кірісті береді екен. 200 күнге. Енді 10,001-ден 20,000-ға дейін егер де депозит ашылса, онда 0,8%-ға дейін кірісті береді. Сол сияқты үшінші бізде жаңағы неміз бар, шартымыз бар. 20,001-ден 30,000-ға дейін егер де депозит ашылса, 0,19%-ға дейін пайыз күнделікті кіріс табыс табуға болады. Бұл да барлық депозит мерзімі 200 күн. Мұны осындай жоба. Бұл бір жағы кірістің түрі. Ал енді екінші кірістің түрі, бұл жағы егер осы жобаға жаңадан қайтадан жағы серіктестерді қосатын болса, бір 6 деңгейге дейін тағы да, 6 деңгейге тағы да біз кіріс жағы несін аламыз, пайыздарының кіріс табысын аламыз. Жобадағы кірістің мысалдары. Мысалы, сіз депозит $10,000 салатын болсақ, барлығы мұнда санайтын сайттың өзінде әрбір райданың қаншаға тең екенін соны білуге болады. Және сол жердегі жағы, сол санға, сол валютаның санына шақсаңыздар, және депозиттің мысалы $10,000 дейтін болса, сол несіне бөліп, райда бағасынан бөліп, сол кезде қанша райда салатынын білесіздер. Оны сіздерге жоғарыда шақырған аплайнерлер жаңағы түсіндіріп, айтуға тырысады. Мысалы $1,000 ашатын болсаңыздар, күніне 0,7%-дан 200 күнде $1,400-ға дейін, яғни 140%-ға дейін кіріс табуға болады 200 күнінде. Сол сияқты егер де сіз 10,001-ден бастап
болса, онда 0,8 пайыз береді. Бұл 200 күнде 160 пайызға дейін табыс береді екен. Сол сияқты депозитті 20,001-ден болса, жоғары болса, мысалы, біз санайтын болсақ, онда 0,9 пайыздан 200 күнде 180 пайыз бізге кірісті береді екен. Так, ол бұны осылай. Енді бұл мына жерде тағы да бір тағы кірістің сиқыры бар. Бұл жағы сложный, былай айтқанда, орысша айтқанда сложный процент. Біз мынаны аударғанда қиын процент деп келдік. Жол қиын, бұл сложный процент, яғни сіздің тапқан шыққан пайдаңыздан күнделіктен түсетін. Егер де $10 жоғары сіз баланста бар болатын болса, онда сіздер қайтадан жаңа сол ақшаға тағы да қайтадан депозит, жаңадан депозит ашып, кәдімгіде қосымша табыс табуға болады. Яғни Бенджамин Франклин айтқандай, ақшаға айналған ақша ақша табады. Яғни біз мына механизмді жасақ, жаңағы ақшаны салып, одан кейін бұдан қиын жаңа процентке шығармай, оның табысынан үстіне тағы да депозитті ашатын болсақ, сол кірістің үстіне кірісті жаңа қосып, сонда тағы да қосымша қиын процентпен тағы да бұл айналысқа айналдыруға болады. Барлық банк системасы, барлық қаржы системалары осы сложный процент, яғни осы қиын процентпен жаңағы өздерін дамып және капиталдарын ашып, былайша сиқыры осыда болып есептеледі. Барлық жаңа бір неге цифраға қадалып қалмай, ақша әр уақытта, әр күнде, әр бір доллар болсын, бір цент болсын айналыста жүргені жақсы. Сонда ақшадан ақша жасауға болады деген, немесе туындауға болады. Міне қараңыздар, сонда мына жерге мына график бойынша жазылған, мысал ретінде келтірілген қайта инвестициялау кестесі, яғни $1,000 салып, жаңағы 3 жылда егер ұстайтын болсаңыздар, $1,000,000-ға дейін оны көтеруге болады. Яғни жаңағы қиын процентті, яғни сложный процентті біз қолдансақ, мына тұрған кестеде көруге болады. Мысалы қараңыздар, $1,000 күнделікті алып келетін $7, жалпы шығында қайталас инвестициялы $49 қосатын болсақ, біз жалпы сомасын, біз басында $1,000 болды, одан кейін 7 күннен кейін қайтадан біз инвестициялы салатын болсақ, $1,049, өстіп кете береді. Егер де осы процесті алып, инвестицияның жаңағы тәртібін қолданып, инвестицияның жаңағы дисциплинасын өзіңізге кәдімгідей іштегі нені жаңағы өзіңізге тәртіпті қоятын болса, сонда ғана үлкен ақшаға жетуге болады. Ал енді қазір көбінесе, қазір көбіне былай ойлар тарлы болады, себебі мына ақша салдым, ертеңге 1-2-3 күннен кейін немесе бір айдан кейін үлкен табысқа шығам деген ол кәдімгідей жаңағы өз өзін алдау, өз өзіне жаңағы инвестиция тәртібін білмеу, қаржы сауаттылығын білмеу деген бірінші екінші белгілер болып саналады. Ал инвестиция деген ол бірнеше жылдарға созылатын осындай, қалай десем, егер біз инвестициямен айналысқаныңыз келсе, сондай тәртіп, сондай іштегі жаңағы дүниені тәртібелеу керек. Себебі инвестор болудың өзінің шарттары бар, инвестор болудың өзінің тәртіптері бар. Соларды басында қаржы сауаттылығы ретінде біз түсініп оқып алатын, немесе өзімізде ереже ретінде қабылдайтын болса, онда үлкен табысқа жетуге болады, сабырлықпен жетуге болады. Тағы да айтып кетейін, мысалы жаңағы айтқандай, бірінші табыс жағы
егер де біз депозитті ашатын болсақ, күнделікті, но мысалы әрбір сіздің салымға байланысты болады. 0.10-7 күнделікті кіріс кіріп, одан кейін ол 200 күнге қойылатын болса, және осы жоба туралы, осы программа туралы, осы профитбот туралы кәдімгідей үлкен махаббатпен, үлкен мүмкіндікпен айтатын болсақ, онда бізде мына жерде компания 6 деңгейге дейін рефералдық бағдарламасы бар программаны және қосымша табысты жаңағы ұсынып отыр. Бұл жаңағы табыс тағы да екінші түрі деп алайық. Жаңағы егерде біз процентін бір түрі, екінші түрі деп айтқызсақ, жаңағы тезірек, активті түрде бағанағы айтқан депозит салымшылар, ол инвестор ретінде пассивті түрде табыс, ал екінші жағынан активті түрде сіз мысалы шапшан болып, мысалы жағы активті түрде айтып, осы тағы да жаңадан қосылған серіктестерге айтып, осындай мүмкіндіктер бар екен көрсетсе, онда компанияның өзінің рефералдық бағдарламасы бойынша үлкен-үлкен сыйға жағы тартып отыр. Мысалы бірінші жолда, егер де бірінші жолыңызда бірінші жаңа линия дейді ғой, сол егер жаңа өзіңіздің шақырған жаңадан серіктестерді қосатын болсаңыз, онда сіз салған салымшыдан 7%-ға дейін сізге жаңағы кіріс түседі. Екінші жолда, яғни ол жаңадан сіздің шақырған адамның өзінің шақырушы, яғни сіздің екінші жолыңыздағы адамға айтатын болса, жаңадан тағы да серіктестерді қоятын болса, онда сіз одан 3% жаңағы не кірісті аласыз. Бұл уже мен айтқандай команда мен жұмыс пайда болады. Сол сияқты ары қарай 3-ші, 4-ші, 5-ші, 6-шы жолдағы жаңадан көріп қосылған серіктестер болса, солардың салымынан бізде 1% түседі екен. Сонда қарап тұрсаң, әр уақытта егер тағыдан жаңа айтып отырған қиын процент, яғни сложный процент, өзіңіз қайтадан депозит ашсаңыз, тура сол қан нешінші деңгейде тұр, сол жаңағы өзінің жаңағы ұсынылған қай деңгейде болсын, сол жерде жаңа өзінің 7 немесе 3 немесе 1%-ға дейін сізге табыс ретінде ол да жаңа кіріс болып есептеледі. Бұл үлкен жақсы, былай айтқанда молынан жомартты профитбот жаңағы ұсынылған қазіргі баунти программа өте күшті мүмкіндік. Оны өткізіп алмаңыздар, себебі біздің проектілерде былай айтқанда қызықты да, ерекше де, және бұның жүрген жаңағы өзіңіздің былайша айтқанда ертең өзіңізге былай жақсы тарих ретінде қалатындай өзіңіз себепкер болып қалуы мүмкін. Себебі бұның жобасы өте үлкен. Мол Искандер Хасановтың жаңағы қойылған мақсаты тек қана сол кісіге жаңа сеніп барып, адамның жаңағы ашық жомарты болғаннан кейін сеніп, осы программаны қолдап, бәріміз атсалысып жүрміз. Сондықтан да осы программаларды былай терең оқып, қарап, мүмкіндігінше жаңа серіктестерді қоссаңыздар, сіздер өздеріңізге де компания үлкен-үлкен сый ретінде жаңағы кіріс табысын беріп отыр. Енді тағы да мысалы, бұл жаңағы рефералдық программадан басқа үшінші табыс, яғни ранг бойынша компанияда сыйлап отыр. Әрбір өзінің деңгейі, өзінің көлемі орындалғаннан кейін компанияның ол жағы сыйақы ретінде және ранг ретінде және өзінің жағы айтқанда сыйлықтар ретінде беруге тырысады. Мысалы, мына кестеге қарасақ, бірінші ранг дегеніміз, мына ол
жаң салған депозитті $300 бастап, және бірінші линиядағы, яғни бірінші қатардағы адамдардың көлемі $5000 асатын болса, онда компания сіздерге жаңа $100 сыйақы ретінде кабинетіңізге не береді, тағы да кіріс ретінде береді. Сол сияқты O2 деген рангты жабатын болсаңыз, онда сіздің депозитіңіз $1000 бастап, және екінші қатардағы көлемнің серіктестерінің жалпы сомасы $25000 көлемінде болатын болса, компания сізге $500 сыйақы беріп отырады. Сол сияқты F3, ол $3000 бастап, және үшінші деңгейдегі тұрған жағы қатардағы көлемінің сомасы $75000 асатын болса, және тағы да мынандай шарт: сіздің астыңыздағы жаңағы бірінші деңгейдегі серіктес R2, R1-ді жауып, және екі серіктес O2 деңгейде болса, күнделікті төлемі 2% бірінші қатардың серіктестерінің депозиті бойынша түсіп отырады. Бұл да қосымша, былайша айтқанда, мотивация. Қосымша айтқанда, бұл командамен жұмыс. Яғни біз тек қана жаңа цифрмен емес, біз адамдармен жұмыс істейміз, және біздің қарым қатынасымыз, мотивация беріп, бір біріне серіктес ретінде, бір біріне жаңа қолдау ретінде көтеріп, осы көтергеннен кейін компания бізге тағы да сыйақы және пайыздарды қосып отыр. Мына кестесі қарап отырсаңыздар, үштік кестеңіз бойынша мотивация алып, және қосымша табысқа жағы табысқа ие болуға мүмкіндік бар. Енді былайша айтқанда, неге профит бот? Неге бұл программа? Бұл программа өте қарапайым, түсінікті, және ең төменгі кіріс, жоғарғы табыс, пассивті және активті табыс. Мұны осындай маркетинг ұсынып отыр. Қарапайым және түсінікті деген, яғни мына жерде аяқ деген жоқ, бинар деген жоқ, бір-бірін асу деген жоқ. Тек қана өзінің сызықты шақырып, өздеріңізді шақырып, өздеріңізді жағып, көрсетіп, биржаға салып, қандай депозит болсын өзіңізге таңдап, және осы сайт бойынша көруге болады. Айтып отырған ең төменгі кіріс, яғни сіз $10 бастасаңыз, біздің кабинетіңіз рефералдық жағы шақыру сілтемесі ашылып, сол сілтеме арқылы өздеріңіз депозитті көтеріп алып, жаңадан кіретін адамдарға ұсынып, және содан пайда табуға болады. Жоғарғы табыс деген, яғни күніне 0.7 және 0.9 аралығында пайда табуға болады. Пассивті және активті табыс деген, яғни біреу депозит ашып, ал енді біреу тыныш отырмай жаңағы өзінің жан жағын айтып, бөлісіп жатсаңыздар, активті түрде де компания сіздерге табыс ретінде сый беріп, қосымша жағы марапаттайды. Міне осы профитбот, былайша айтқанда, ең қарапайым, ең түсінікті, ең былай айтқанда оңай жоба. Кімде қандай сұрақтар бар? Егер де сұрақтарыңыз бар болса, қойыңыздар. Кімге, қалай түсініксіз, не істеп жатқан, қалай болатын түсіндіріп береміз. Келесі вебинарда мен кабинет бойынша жоба жасаймын, және кәдімгідей көрсетіп, қай жерден мен табу керек екенін айтып беремін. Қазіргі таңда кімге қандай сұрақтар болса, сұрақтарыңызды қойыңыздар, мен жауап беруге тырысамын. Кімге қандай сұрақтар бар? Бізге былай айтқанда, біздің қазақ аудиториямызда былайша айтқанда өте сондай тәртіпті, көп сұрақ қоймайтын, бәрі түсінікті болатын, қанша бұны қарап отырсам, осы жылдың басынан бастап осы қазақ аудиториямызға
қазақ тілінде жеткізуге жағы осындай бір үлкен нені алып, жауапкершілікті алып көріп отырмын. Бізде сұрақ қою деген кішкене тежеу болып жатыр. Сұрақ қоюды үйреніңіздер, қойыңыздар, ұялмаңыздар, және не болып жатқаныңызға былай жан-жақты болып, алда жүретіндей осындай бір үлкен-үлкен нәтижеге жетейік. Кімде қандай сұрақтар бар, қойыңыздар. Сұрақтарды қойсаңыздар жақсы болушы еді. Келешекте бізде үлкен-үлкен өзгерістер болады. Біз соны қосып отырмыз, күтіп отырмыз. Тағы да не айтайын. Сұрақтарыңыз бар ма? Рахмет дейді. Барлықтарыңызға да рахмет. Осы аман есен болайық, бәріміз жақсы болайық. Барлықтарыңызға осы денсаулық, бар пәледен аулақ болып, жанымыз, тәніміз сәнді болсын. Бүгін өте күшті күн, мұғалімдер күні. Бізде Қазақстанда мұғалімдер күні мен бәрі мейрамда кіріп жатыр. Бұл өте күшті жақсы күн және қарттар күні болып саналады. Сондықтан да барлықтарыңызды құттықтаймыз, бәріміз аман есен болайық. Және біздің осы отанымыз болсын, жер шарымыз болсын, көркейіп, барлық жақсы жағынан көркейіп жатсын. Және біз көзімізді ашып, жаңағы осы крипто қоғамда не болып жатқанда соған құлақ салып, қайсы дұрыс, қайсы бұрыс соларды ажырата біліп, көбірек түсінгеніміз жақсы, білгенімізде жақсы. Ал енді барлықтарыңызға қош сау болыңыздар дейміз, аман есен болайық, келесі кездескенше.